көңілін күптетіп, біраз адамның көз жасына ерік бергізетін, бағы жанғандарға қуаныш сыйлайтын, жыл сайын сұрақтары түлектермен бірге түрленетін ұлттық бірыңғай тест. Я, биыл елімізде осымен 15-ші рет ұлттық бірыңғай тестілеу өтеді. Баланың болашағы айналдырған 4 сағаттың ішінде шешіледі деп жатады, бірақ ұлттық бірыңғай тестілеу бәсеке бәйге емес, оның қорытындысы мектептердің рейтингісіне әсерін тигізбеуі керек, оны биыл білім және ғылым министрінің өзі айтты. Ерлан Сағадиев ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижелері бойынша жергілікті жерлерде жазалау шараларының қабылданбау қажеттігін ескертті. Биыл мектеп бітірушілер үшін басты сынақ 20 маусымда басталады. Оған қатысатын 100 мыңнан астам түлектің басым бөлігі, нақтылап айтқанда 75%-дан астамы тестілеуді қазақ тілінде тапсыруды қалапты. Ал 25%-ы орыс тілінде бағын сынап көрмек. 15 жылдың ішінде ÖBT-ға 1,5 миллионнан астам мектеп бітіруші қатысты. Бұл барлық мектеп бітірушілердің 80%-ын құрайды. 2017 жылға дейін ÖBT 3 функцияны атқарды. Бірінші, 11 жылдық оқуды аяқтайтын қорытынды ретінде бітіру емтиханы, екінші жоғары оқу орындарына түсу емтиханы және үшінші бітірушілерге мемлекеттік гранттарды тағайындау механизмі. Өздеріңіз білетіндей, тестілеудің бұл форматы былтыр 2017 жылы өзгерді. Енді ÖBT жоғары оқу орындарына түсу және мемлекеттік гранттарды тағайындау емтиханы болып қалып тұр. Я, министр айтқандай, ұлттық бірыңғай тестілеу түлектің тағдарын шешпейді. Дегенмен оқушылар 11 жыл алған білімін дәлелдейтін додаға тыңғылықты дайындалатыны сөзсіз. Қай ата-ана баласының грантты ұтып алғанын қаламайды. Қай оқушы еліміздің ең үздік білім ордасында білім алғысы келмейді. Мен ОБТ-ны өмірдегі кезекті бір сынақ ретінде қабылдаймын. Бұған дейін сынақ тапсырып жүрміз. Қорықпаймын. Бастысы өзіме сенімдімін. Бұл Әлкей Марғұлан атындағы нөмірі 40-шы мектептің түлектері. Тарих сабағы тест сұрақтарын талқылап жатыр. Бұрынғыдай емес, енді олар логикалық сұрақтардың жауабын іздейді. Жаңартылған оқу бағдарламасының негізгі мазмұны осында. Балалар, соңғы жазған сынақ кітапшасы бойынша қандай сұрақтарыңыз бар? Ағай, 20-шы сұрақтағы мәтін маған қиындық туғызды. Біздің заманымызға дейінгі ғасырлар мен біздің заманымыздағы жыл санаудың айырмашылығы қандай? Бұрынғы формат бойынша жаттанды басым болып кеткен бізде. Қазір ойлау, салыстыру, мәтіндік сұрақтар енгізілді кейінгі жылдары. Және бірнеше нұсқаны таңдау сұрақтар енгізілді. Бір сұрақтар айналыста жүре берсе, балалар тек қана ол сұрақтарды жаттап алуға дағдыланады. Ал мынау жаңару және өзгеру логикалық бағытқа көшкен кезде балалар түсінді қазір. Мазмұнын оқу керектігін. Ол үшін кітап қарау керек. Махамбеттің әкесі ара таза, әділ әрі батыл жан еді. Ол өз балаларын балапанын бауылған қырандай тәрбиеледі. Аяған емес, мүсіркеген емес. Қаршадай кездерінен ақ асау атқа мінгізіп, садақ тартуды, қылыш шабу мен найза ұстауды үйретті. Балалары батыл боп өсті. Ең үлкені Бекмұхамбеттің басқалардан гөрі ақыл парасаты молдау еді. Енді балалар осы жерде мәтінде Махамбет өмірінің қай кезеңі суреттеледі деген. Яғни бұл жерде білесіздер, я, бұл жастарды тануды алдын біз жалпы адамның мүшелі жас. Ал бұл қазақ тілі сабағы. Балалар соңғы дайындықтарын пысықтап жатыр. Жұмагүл Абдырасыл 20 жыл өтілі бар ұстаз. Соның 15 жылында ұлттық бірыңғай тестілеуге оқушыларды дайындап келеді. Ұлттық бірыңғай тестілеуден бір жыма нұсқа алып талдап жатырмыз. Енді анау айтқан қатты қиындық тудыратын ондай мәтіндік ондайлар жоқ. Бұл қаншалықты балаға қажет дейтін болсаңыз, бала бұны мәтіндерді оқу арқылы жаңағы өзіне пайымдау жасай алады, түсінде алады. Мысалға толығынан жаңа біз түсіндіріп жаттық қой, жаңа жастарды, мүшелі жастарды, қандай жақта, қандай жақтан кез болады. Міне, балаға қосымша осындай түсініктер молынан көбірек беріледі. Балаға бұл менше дұрыс деп ойлаймын, өйткені бала тек қана бір жақтама емес, жан жақтама болуына, дамуына септігін тигізеді. Оқушылар бұған қазіргі күнде қалыптасты. Қазір қаншама жұмыс жасап келеміз. 40-тен бері балалар қалыптасқан. Бұл сұрақтармен
бас кезінде мәтінмен жұмыс жасау ауырлау болғанмен, қазір балалардың өзіндік пайымдай алады, салыстыра алады, тұжырым жасай алады. Балалар бұған қазір толыққанды қалыптасқан. Биыл ұлттық бірыңғай тестілеу сұрақтарының 50%-ға жуығы жаңарған. Тест тапсырмалары бір емес, бірнеше рет апробациядан өтті. Еліміздің әр өңіріндегі білікті мамандар сұрақтарды құрастырды. Былтырғы жылмен салыстырғанда ұбыты тапсыруға ниетті түлектердің жалпы саны 10,000-ға өсіп отыр. Ал қазақ тілінде сынақтан өтетін балалардың саны 5%-ға артты. Ал емтихан форматы өзгеріссіз, тек сұрақтардың басым бөлігі жаңарған. Барлық тест сұрақтарының саны 120, максималды балл 140, шекті балл 50, ұлттық жоғары оқу орындарына түсу үшін 65 балл жинау қажет. Бүгінгі күнге барлық УБТ пәндері бойынша тест сұрақтарының базасы қалыптасқан. Осы жылы тест сұрақтарының базасы 50%-ға жаңартылды. Тест сұрақтары функционалдық сауаттылыққа, яғни әрі қарай оқуға қабілетін, логикалық ойлау деңгейін, базалық түсініктерінің анықтауға бейімделген. Биыл Білім және ғылым министрлігі бітірушілерге алғаш рет ОБТ-ны ағылшын тілінде тапсыруға жағдай жасады. Ал сынақ тапсыратын 102 мың түлектің 46-сы осы мүмкіндікті пайдалануға дайынбыз деп өтініш білдірген. Айта кету керек, ол өз еркі бойынша. Ешкім тапсыр деп қақшы жоқ. Сондықтан қазақ тілінде, орыс тілінде, ағылшын тілінде тапсыратын мүмкіншілік биыл бар. Өзіңіз білесіздер, елімізде 10 жылдан астам халықаралық мектептері бар, білім инновация мектептері бар, басқа жай мектептерде де қазір түлектерді ағылшын тілінде оқытып жатқан мектептер, түлектер бар. Сондықтан оларға бір мүмкіншілік көрсетіп отырмыз. Айжан Сұраппай ағылшын тілін бастауыш сыныптан бастап оқыған. Шетел тілінде еркін сөйлейді. IELTS көрсеткіші 7. Бұл өте жоғары көрсеткіш. Сондықтан болар Айжан өзіне нық сенімді. Болашақ заңгер мақсатына жетуге 100% дайынмын дейді. Сонымен қатар бізді мектепте ағылшын тілі тереңдетіліп оқытылады. Және де мен гуманитарлық сыныптың оқушысы болғандықтан ағылшын тілінде тапсыруға күшім жетеді деп ойлаймын. Осы жылы ОБТ-ны үш тілде тапсыруға мүмкіндік берді. Және де елбасы Нұрсұлтан Назарбаев айтқандықтай, үш тілді меңгерген адам ол бәсекеге қабілетті болады. Сондықтан мен осы идеяны қолдау үшін осы тілді таңдадым. Және де ағылшын тілін негізі өте қиын емес. Түлектер арнайы сайт арқылы емтиханға дайындығын пысықтай алады. Мәселен, бүгінге дейін 145 мың рет онлайн тест тапсырылған, ал мектептердің сұранысы бойынша өңірлерде сынақ тестілері қағаз түрінде 390 мың рет алынған. Оның ішінде қазақшасы да бар, орысшасы да бар, және 450-500 мыңға жуық кітапшамен. Орташа әр түлек биыл 2018 жылғы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысатын кісілердің 7 рет орташа санағанда 7 рет ұлттық бірыңғай тестілеуге пробный тесттен өткен осындай бір статистикамыз бар. Биыл ұлттық бірыңғай тестілеудің форматында айтарлықтай өзгеріс жоқ. Былтыр жаңа форматқа өттік. Оның мазмұны мынадай. Барлығы 5 пән, 3 пән міндетті, қалған екеуін өзіңіз таңдайсыз. Таңдау пәннің ішінде ерекше айтып кету керек. Өзіңіз білесіздер, жылдың басында елбасының 5 әлеуметтік бастамасы бойынша білім саласына, екі бастамасы білім саласына арналған. Ол бізге үлкен көмек. 20 мың гранттай қосымша бөлінді. Мемлекеттік правительстводан, үкіметтен қаул қабылданды. 3 жылға бөлініп тұр. Сондықтан ол 20 мың ішінде 11 мың гранты техникалық мамандықтар бойынша. Түлектерге біз өзіміздің айта кететін жайт, ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыратын кезде мына таңдау пәндерін таңдаған кезде, мысалы математика, физика таңдаса 52 мамандыққа ары қарай оқуын жалғастыратын мүмкіншілігі бар. Биыл түлектер еліміз бойынша 167 пункте тест тапсырады. Онда 1500-нан астам аудитория бар. Емтихан өтетін нысандарды тестке дайындау жұмыстары пысықталып жатыр. Кабинеттердің жасақталуына жергілікті билік жауапты. Сол жерлерде дәстүрлі түрде мобильдік сигналды тұншықтыру аппаратурасын қолданамыз. Әкімдерге тағы да тапсырма берілді үкімет тарапынан. Сол мобильдік тұншықтырғыштарды жаңарту,
ол мобильдік тұншықтырғыш ол барлық өзіміздің бекеттерімізде бар. Бірақ кейбіреу ескілеу қалады, бас кейбіреу стандартты, ескі стандарт 3G дейміз. Сондықтан біздің талабымыз бұлтырдан бастап 4G стандарттық осы мобильдік сигналды өшіру құралдарын қамтамасыз жасау керек, оны жергілікті атқару органдары жасайды. Жылдағы дәстүр бойынша министрлік өңірлерге ұлттық бірыңғай тестілеудің заң шеңберінде өтуін бақылайтын өкілдерді жібереді. Биыл олардың саны 1800-ге жуықтайды. Бір ерекшелік бар, ол өкілдер қай өңірге баратын білмейді. Ол кісілердің барлығын біз тәртіп бойынша, ереже бойынша Астанада жинап, семинар өткізіп, 3 күн түсіндіріп, қалай өткізу керек, штаттан тыс ситуацияларға қалай осының барлығын шешу керек дегенде, содан кейін 15 минут қалған кезде өзінің пойыз жолына сол кезде қолына конверт береміз, сол жерде ашқан кезде белгілі болып тұрады. Ол кісі қай жерге баратын. Ал қай жерге баратын кім белгілейді деген кезде, бұл жерде адами фактор жоқ, компьютердің генерация дейді ғой, сондықтан компьютер өзі шешіп береді. Мынау кісі Алматыға барады, мынау кісі Атырауға барады деп. Сондықтан осындай бұл әділдің болушы деген өзіміздің механизміміз. Министрлік жыл сайын тәртіпті күшейтуде. Былтырдан бастап ата-аналар балаларының қалай сынақ тапсырып жатқанын онлайн көре алады. Былтыр аудиторияларының 25%-на бақылау камералары орнатылса, биыл 100% қамту жоспарланып отыр. Видеокамералар, арнайы сайт бар. Ол жыл сайын ұбыты кезінде қосып тұрамыз. Сол сайтқа кез келген кісі Қазақстанның ішінде емес, тек қана дүние жүзі бойынша сол сайтқа кіріп, қай бекетте, қай аудиторияда қалай ұлттық бірыңғай тестілеу өтіп жатқан онлайн режимде көруге болады. Жұрттар да көру керек, бала шағалар қалай тапсырып жатқан. Ал тапсырып жатқан кісі, осы жерде айта кететін дүние, түлектер оларды түсіну керек, заңға қайшы құралдарды қолданбау керек. Қазіргі таңда бір 60% онлайн трансляция бар қазіргі таңда. Бірақ жергілікті атқарушы органдар өздерінің қаражатын салып алу процесінде. Ескере кететін бір жайт, биыл түлектерге сертификатпен бірге ақпараттық анықтама беріледі. Онда балалар тапсырған пәндеріне сәйкес мамандықтар тізімі, әр мамандыққа бөлінетін гранттардың саны және өткен жылғы гранттар конкурсының нәтижелері жазылады. Яғни әр мамандыққа былтырғы жылы қандай балмен өткені туралы ақпарат болады. Бұл бітірушіден ұлттық бірыңғай тестілеуде жинаған балын ескере отырып, мамандықты дұрыс таңдауға мүмкіндік береді. Сондай-ақ белгілі себептермен сынаққа қатыса алмай тындардың да жағдайы ескерілген. Егер өз ауырып қалса, бір қиын жағдай болып қалса, арнайы бір ақпараттық справка көрсеткен кезде өзінің қандай случай дейді ғой, оның барлығы жазылған бізде. Егер сол қалада ұлттық бірыңғай тестілеу сол күні қатыса алмаса, бірақ сол қалада ұлттық бірыңғай тестілеу басқа пунктінде жүріп жатса, ол сол пунктке барып ұлттық бірыңғай тестілеуді аман-есен тапсыратын мүмкіншілігі бар. Сонымен қатар қосымша көмекті қажет ететін балаларға жеке көмекші, сурдо аудармашы сынды мамандар беріледі. Денсаулығы шектеу кісілерге арнайы аудитория заң бойынша керек, денсаулығына байланысты керек кезде сурдо перевод дейміз ғой, сондай мамандарды қамтамасыз жасау, я болмаса переводчиктерді, көмекшілерді қамтамасыз жасау, ол да біздің мемлекеттің, яғни қазір жергілікті атқарушы органдардың міндеті болып тұр осын жасайтын. Түлектер ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысты сұрақтарды кол орталыққа хабарласып біле алады. Орталық жұмысы мамыр айында басталып, тамызға дейін жалғасады. Кол центр қосамыз. Қазақстан бойынша қоңырау шалу тегін. 800 деген өздеріңіз білесі осының номері. Бірақ номердің қазір анықтап жатырмыз. Қазақ телекоммен жұмыс жасап. Қалай анықталады, жедел түрде барлық түлектерге, ата-аналарға, халыққа жеткіземіз бұл нөмірді. Айтпақшы, енді алтын белгіге ие болған түлектер білім беру гранттарын тағайындау кезінде балы басқалармен тең болған жағдайда ғана басымды қала алады. Демек, ұлттық бірыңғай тестілеу білім додасындағы бақ пен баптың шабар сәті.